Құрметті радио тыңдаушылар, сіздерді классикалық музыканың шеберлері айдарынан, шетел композиторларының өмірлері мен шығармашылықтары туралы Салтанат Ермекованың хабарын тыңдауға шақырамыз. Армыстар, құрметті радио тыңдаушылар. Вольфганг Амадей Моцарттың өмір мен шығармашылығы турасындағы хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Данышпан композитор үшін қиын уақыт басталды. Венада тұрған бірінші жылдарында Моцартты көптеген аристократтар мен меценаттар қонаққа шақырып, оның орындаушылық өнеріне риза болып, жомарттық көрсетіп, қымбат сыйлықтар сыйлаған еді. Енді болса бұл шақырымдар мен шығармаларға деген тапсырыстар өте сирек бола бастады. Мұның себебі әртүрлі болған. Біріншіден, Моцарттың шығармашылық жаңашылдығымен оларға деген сенімсіздік. Екіншіден, Вольфгангты көре алмайтын музыкант композиторларда болған. Олардың ішінде көбісі оның дарын талантына сай бірде-бір жұмысқа алынбау үшін, аристократтардың, меценаттардың сарайларына кіргізбей үшін қолдан келген кеселдерін аямады. Моцарт отбасы үшін керекті қаржы таба алмаған. Соның себебінен ол несие берушілерден де көп құқын көрген еді. Вольфгангтың қарапайымдылығы мен сенгіштілігін, өмірге деген тәжірибесіздігін пайдалана тұрып, көптеген баспа қызметкерлері оған қаржы төлемей алдай беретін еді. Моцарт үшін Прагада болған Фигароның үйлену тойының қойылымы үлкен жетістікпен өткен. Оның үстіне бұл шығарма музыка өнерінде бір үлкен құбылыс ретінде саналып, осы театрдың негізгі репертуарына кірді. Осы салдарынан Прага театрының басшылығы Моцартқа өз қалауынша опера жазуға тапсырыс береді. Бұл тапсырыс Моцарттың тұрмысы үшін маңызды еді, қаржы жағынан да көмек болған. Дапонтымен бірігіп олар көптеген сюжеттерді зерттеп, ақыры испандық Дон Жуан атты дворянның образына тоқталады. Алғашқы бұл аңыз 17-ші ғасырдың драматургі Тирсо де Молинаның шығармашылығында драмалық сипаттама алған еді. Одан кейін бұл сюжетке Мольер, Гальдони назарын аударған еді. Бұл сюжетке кезінде сапасыз композитор Гаццаниго да опера жазған еді. 19-ші ғасырда Дон Жуанның образы өзіне Байронды, Ленау, Пушкинді де тартты. Да Понтаның текстіне жазылған Моцарттың операсы бұл өз еркімен өңделген шығарма еді. Композитор операны Венада бастап, ал Прагада театр артистерімен қосылып, олармен тығыз байланыста аяқтады. Бұл қалада оны жоғары қадірлеген және түсінік көрсеткен адамдар болған. Осы жерде Моцарт үлкен жетістіктермен концерттер беріп, чех музыкасын өңіліп тыңдап, оның үстіне Дон Жуан операсын жазуында көп жұмыс істеген. 1787 жылдың 29-шы қазанында Прагада Дон Жуанның премьерасы үлкен табыспен өтті. Дон Жуан Моцарттың опера жанрының биік шыңы деп санауға болады. Егер Фигароның үйлену тойы буффа операсы болса, Сиральдан құтылу Зингшпиль, ал Дон Жуан операсын болса бір тұрақты жанрлық категорияға кіргізуге болмайды. Егер бұрынғы сюжеттік жазылымдарында бұл драма негізінен тұрпайы, өткір тілдік Лепарелла мен Дон Жуанның бастан кешкендерін суреттеп, ақыры сол үшін жаһаннамға шайтандармен алып кету турасында болса, Моцарт пен да Понтаның шығармасында біз салмақты биік деңгейдегі туындымен кездесеміз. Командор, Донна Анна мен Донна Эльвираның образдары биік трагедиялық шыңына жетті. Оның үстіне Лепарелла, Церлина мен Мазетта комедиялық образдарда өте көркем көрсетілген. Дон Жуанның образында қайрат пен күш өзінің үйлесімін тапты. Оның образында трагедиялы және комедиялық кезеңдер кездеседі. Соның салдарынан Дон Жуан операсы биік музыкалық трагедия мен буффа операсының өзара синтезі болып табылады. Моцарттың өзі бұл операның драмалық негізінің айрықшылығын атап өту үшін драма джиокозо деп атаған көңілді драма. Бұл операның театрлық қатынасушыларының музыкалық мінездемелерінде Моцарт Фигароның үйлену тойындағы принциптерін пайдаланады. Мәселен, Дон Жуанмен бірге сахнада тұрып, дамитын образдың музыкасында Дон Жуанның өзінің мінездемесі көрсетіледі. Бұл әдеттегі номерлерге бөлуінің музыкалық драмалық тоқтамай өтіп шығатын дамуының бір тәсілі. Бұл музыкалық дамуға Моцарт басқа да тәсілдермен жетеді. Музыкалық номерлерден речитативтерге өту, драмалық актілердің дамуының себебінен үлкен театрлық сахналарын құру арқылы. Дон Жуанда мұндай тоқтамай дамуының бірінші акттың интродукциясы, екінші акттың секстетімен екі финал ерекшеленеді. Айтылған себептердің арқасында Дон Жуанды психологиялық музыкалық драмаға жатқызуға болады.
Енді құрметті радио тыңдаушылар, назарыңызға Георг Отстың орындауында Дон Жуанның серенадасын ұсынамыз. Beniamina vola qui a Ena per se peone corre dal ma oggi è vata cussa casazza nai gianei de tomole sa nai gianei de tomole sa tomole sa tomole sa laue a tanci che smiratava casmino etti voi sarabandi voi frambola tanci con avia mero etti tanci con avia sarabandi tanci con avia frambola tanci con avia voi samalai al che legavaia l'orne me etti veda cerma ya veda arma ya veda arma blonde brunette Tiani vaete, armele homme canna del sa. Blonde brunette, armele homme canna del sa. Poi si avata, cussa che salsa, paugli poi dai si tomole sa. Blonde brunette, tiani vaete, armele homme canna del sa. Paugli dai si con che si da ta, paste noetti, poi sono avanti, poi pura dola, poi si con la. Сіздер классикалық музыканың шеберлері атты хабарымызды тыңдап отырсыздар. Мамырдың 1788 жылдың Дон Жуанның табысты премьерасынан кейін бұл шығарма Венада қойылды. Бірақ оның қойылымы көрермендермен суық қарсы алынған. Венаға оралғаннан кейін Моцарттың тұрмысында кезекті қаржы қиыншылықтары басталды. Композитор Глюктің 1788 жылда қайтыс болғаннан кейін оның император сарайындағы камералық музыкант қызмет орны босаған еді. Соның арқасында бұл орын Моцартқа ұсынылған еді. Бірақ император оған тек сарайдың мерекелері үшін әр түрлі жеңіл би музыкасын жазу үшін тапсырма беріп, оның үстіне жалақысын өте төмен төлеген. В 1788 жылдың жазында Моцарт өзінің ең тамаша симфонияларын жазып шығарады. Олардың арасында би мазмұнымен ерекшеленетін ми бемоль мажор симфониясы, 18-ші ғасырдың симфониялық музыкасының ғажайып шыңы болып саналатын лирика-драмалық соль минор симфониясы мен монументалдық Юпитер деп аталынып кеткен до мажор симфониясы. Бұл туындыларында симфониялық циклдың бір тұтастық, бөлінбестік мәселесі шеберлікпен шешілген. Енді құрметті радио тыңдаушылар, назарыңызға Моцарттың атақты соль минор симфониясының үзіндісін ұсынамыз. Thank you.
Моцарттың тұрмыс жағдайы еш бір жақсармаған. Жұмысындағы адам көтере алмайтын тым қарбаластық, тұрмысының төмен жағдайы ұлы композитордың денсаулығына да зиян келтіре бастады. Өзінің халын кішкене болса да жақсарту үшін Моцарт концерттік сапарларға шығады. Бірақ олар оған көп қаражат әкеле алмаған, оның үстіне опера жазуға да тапсырыстар болмаған. Тек 1790 жылдың басында Венада Моцарттың «Да Понтоның» либреттасына өте қысқа мерзімде жазылған «Жаңа буффа бәрі де осылай істейді» атты операсының қойылымы өтті. Фигароның үйлену тойымен Дон Жуанмен салыстырғанда, бұл туынды опера жанрына жаңашылдық әкелмеген. Өзінің идеялық жағынан ол осы опералардан төмен болса да, психологиялық және ансамбльдік шеберлік жағынан Моцарттың музыкалық принциптерін одан әрі дамытады. 1790 жылдың қаңтарындағы өткен осы операның қойылымы үлкен табыс ала алмаған. Оның үстіне бұл көңілді операның мазмұны да Моцарттың тұрмысымен сәйкес келмейтін еді. Дәл осы уақытта оған Прагадан көмек келген. 1791 жылдың жазында Чехияның королі Леопольд II-нің тағына отыру мерейтойына арналған Моцартқа Метастазионың либреттосына Титтің мейірімділігі атты операсын жазу турасында тапсырма берілген. Бірақ та операның қойылымы ешбір ынтасыз өтті де, оның үстіне Моцарттың шығармашылығында да, театр репертуарларында да өзінің тұрақты орнын ала алмаған. Серия операсы мен ертеректегі мифологиялық көне тарихи сюжеттер Метастазионың либреттосы сияқты 18-ші ғасырдың аяғында бұл жанр өзін-өзі жоя бастаған еді. Оның үстіне Моцарт бұл операны амал жоқтан жазуға мәжбүр болған еді. Моцарттың ең соңғы сиқырлы флейта операсы композитордың осы жанрындағы ең жоғарғы шыңы болып саналады. Драматург Шикандер өзінің тұрмыс жағдайын жақсарту мақсатымен Моцартты осы операның музыкасын жазуға тартты. Шикандер либретті жазғанда Виланттың «Лулу» атты ертегі поэмасын пайдалана тұрып, Моцартпен жұмысы барысында бұл шығарма бойынша үлкен өңдеу жұмыстарын өткізді. Мәселен, Зарастра сиқыршысы Воланттың сюжет бойынша ыза күш ретінде сипатталса, өңделгеннен кейін кемеңгер образына жазылған. Ал жақсылыққа келетін сиқыршы Түн патша ханымына айналады. Бірақ та ертегіде Моцартты тартқан гуманистік идеясы сақталған. Жаман мен жақсылықтың арасындағы шайқасы, ақырында мейірімділіктің жеңісі. Сюжеттің осындай балалық мен театрлық дамуының логикалық дәлелдемелерінің болмауына қарамастан, сиқырлы флейтада Моцарттың жоғарғы моральды этикалық идеялары іске асты. Сондықтан да кезінде Гёте осы операны өте жоғары бағалаған және де оған жалғасын жазуды да үміт еткен. Моцартты зингспіл жанрында музыка жазу ойы қатты тартқан еді. Сонымен сиқырлы флейта 18-ші ғасырдағы неміс зингспілдің дамуының шыңы болды. Бірақ та осымен бұл жанрының дамуы да тоқталды. Соның арқасында бұл туынды 19-ші ғасырдың неміс романтикалық операсының алғашқы қадамына жол ашты деп айтуға болады. Сиқырлы флейта операсында Шикандер мен Моцарттың өзі қатынасы бар масондық нанымының кейбір көзқарастары өзінің негізін тапты. Моцарттың өзі өмірінің соңында бірнеше масондық кантаталар жазған. Өкінішке орай масондықтардың саяси арандатулықтарынан Моцарттың ешқандай хабары болмаған еді. Дегенмен бұл опера жоғарғы деңгейдегі философиялық ертегі болып табылады. Осылай Моцарттың опералық шығармашылығының шеберлігінің шыңы болып саналатын сиқырлы флейтасында ұлттық халық театрмен тығыз байланып сақталады, ал персонаждары болса адамға тән қасиеттермен бөленеді. Сиқырлы флейтаның қойылымы Моцарттың қайтыс болуының алдында 1791 жылдың 30-шы қыркүйегінде өтті. Операны жазу барысында Моцарт реквиемді жазу туралы тапсырма алады. Оған қара киімі бар адам келіп, осы тапсырысты береді де, аяқ астынан жоқ болады. Моцарт одан кейін оны көрген жоқ. Бұл адамның келгені оның жанына қатты батты. Баяғыдан бері ауру халде жүрген Моцарт бұл тапсырысты өзінің өліміне арнаған музыкалық жаназасы ретінде санаған. Кейін бұл келген адам кім екені белгілі болды. Ол граф Вольцек цу Туппахтың құлы еді. Бұл граф кедей композиторларға тапсырыс бере тұрып, оларға аз ғана қаржы төлеп, ақыры шығармаларын өз атымен жариялайтын еді. Осы жолда солай жасағысы келген екен. Қайтыс болғанының себебінен реквиемді Моцарт бітіре алмаған. Оны Вольфгангтың шәкірті Зюсмайер бітірген.
Моцарт 1791 жылдың 5 желтоқсанында қайтыс болады. Моцарттың өлімі оны Сальерімен уландырғаны турасында аңызы қазір сенімсіздікпен қарастырылады. Сальери шынынан да Моцартты көре алмайтын еді. Өзінің өлімінің алдында да есі ауып жатқан кезінде Моцартты өзі уландырғаны туралы айтқан еді. Бірақ бұл сөзін дұрыс деп айтуға болмайды. Отбасының қаржысының болмауының арқасында ұлы композитор көпшілік моласында жерленген еді. Осы күнге шейін жерленген орны да белгісіз. Моцарт шығармашылық дарынының нағыз гүлденген кезінде 36 жасқа жетпей қайтыс болады. Шамадан тыс еңбек ету және мұқтаждық оның денсаулығына залалын тигізген. Бірақ осыған қарамастан оның музыкасы мәңгі өлмейтін өшпейтін дүниелер. Моцарт шығармалары ақыл ой мен әділеттің жеңбей қоймайтынына сөзсіз сендіреді. Өлімінің алдында Моцарт сиқырлы флейта операсынан Папагеноның ариясын айта берген екен. Хабарымыздың соңында, құрметті радио тыңдаушылар, назарыңызға Муслим Магомаевтың концертінен жазылған Папагеноның ариясын ұсынамыз. Осымен хабарымыз аяқталды. Хабарды дайындағандар саунд-дизайнер Шынар Худжаева, хабарды жүргізген Салтанат Ермекова. Келесі кездескенше. Егер сіздер классикалық музыканың ең жоғарғы үлгісін тыңдағыңыз келсе, Салтанат Ермекованың хабарын тыңдаңыздар.